Уф, мынау мәтінді тере-тере қолым талды. Шіркін, мен айтып отырсам, бұл қағазға түсіп отырса ғой. Таныс жағдай ма? Дәл осындай мәселе сізде де бар ма? Ендеше, оның шешу жолын мен сіздерге көрсетемін. Гуглдың іздеу жолағына speechtext.com деп жазамыз. Сіздерге осындай парақша ашылады. Оң жақ жоғары бөліктен тілді таңдаймыз. Бізге керегі қазақ тілі. Дәл қазір мен сөйлеп отырмын, жасанды интеллект бірден менің сөзімді жазып алып отыр. Ескеретін дүние: тыныс белгілерін өздеріңіз қоясыздар. Екінші дүние: барлық сөздерді, барлық дыбыстарды түсінікті, айқын дыбыстау қажет. Жасанды интеллект қалай естиді, солай жазып алады. Дәл осылай мәтіндерді дыбыстасаңыздар, ол сізге жазып береді. Мәтінді дыбыстап болғаннан кейін екінші тұрған жүктеп алу тетігін басасыздар. Бірден Word құжатты өздеріңізге көшіріп алсаңыздар болады.